Şıkbaşı jel biregen tuğum dalla, ey tuğum dalla ben yerden aldım. Sözümden yerip bersem sarasam 80 göldün çağasına, mängilip el bolam dep orandağan, aybındı baralaştın balasına, Alihan Ahmetlerden osarmanı, Orpaktın uyalatıp sanasına Olu tavdan bastal algan olağ attı Karatıp bar kazattın dağın arasına Şabıttın buğu burkap tınısından Sekin bu şabıttanıp cırısından Tatılık ben ıntımak arkasında Bak bereke şıkkan jok ulusından Talay ulttun balası nesip tattı Menin gep kolumdağı adısından Tevilsizlik azattıktın arkasında Alaştın künü güldü ulusundan Elden Endişe irkilmesten kasıydanım Mängilik jol kazakka basuygarım Mängilikke baradı Kazakistan Bul senim bizler üşün basıylanım Mängilik dep orandağın azama Mängilik dep salkanmasın En çığılmasın emekten этнографиялық экспедициясының мүшелері келі қасиетті көкше жеріне бүгін міне табан тіреп жатсыздар. Сіздерге қош келдіңіздер деп айтамыз. Бұл мәңгілік ел елбасымыздың идеясы Қазақстанның жаңа осы тарихында бір жаңа белес. Бұл мәңгілік идеясы ата-бабамыз аңсаған арманы. Бүгінгі осы экспедиция, жалпы этнографиялық экспедиция Каспийден Алтайға дейін
En birinci osu bütün Kazakstan tüpür tüpüründe tıratın Kazak halkı osu Bukhara halkın arasında osu tövülsiz jastardın ülken bir serpiliz beretin bir ülken bir joba dep körüge bolat. Sonmen qatar bugünkü osu etnografiyalı ekspedisiyanın Kukşi yerine gelip jatkanı sonmen qatar Şohan Qolihanov atındağı Kukşitau Memleketlik Üniversitetinin kabırğasında ötken de jaydan jay emes. Sonuqtan da biz en birinciden sizlerge osu aldağı saparda ak jol tilaymız. Jollarınız sätti bolsın. Bugünkü osu Kukşi jastarı şunda da Kazak jastarına osu bir ülken tärbiyelik mänisi bar patriottik sezimdi uyalaytın mängilik el ideyası osu etnografiyalık ekspedisiyasının özün bir rolü erekşeligin körsetip otursuzdar. Sonuqtan da sizlerge tağı da biz hoş geldiñizder deymiz. Jende aldağı uaqta tek qana bir jaqsı kezlerde kezdeskenşe elimiz aman jurtimiz tınç bolsun. Rahmet sizler. Hoş geldiñizder deb aytamız. Батуманская область, город Кокштау, это действительно красивый город. Сегодня мы будем с вами знакомиться, вы с нами. И следите за нами на нашем официальном сайте kzexpedition.kz. Обязательно регистрируйтесь, участвуйте в конкурсах, будьте активными. Спасибо большое. Бардамамызды бастамас бурын Көкшетау қаласы. Бір шабақ. Алейкум. Қазақ қаласының ұрпақтары, алты күн аспанның астындағы мінекей Көкшетау қаласының жастары деп сіздерге бір сәлем бергім келіп отыр. Ассаламу алейкум Көкшетау. Міне өздеріңіз білесіздер, менің елім Мәңгілік ел атты экспедициясына қош келдіңіздер. Негізі бізді бағдарлама біздің телеканалдар, телебағдарлама СМИ қолдап жатыр. Бірінші қазан күні елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев біздің экспедициямызға өзінің жылы батасын берді, тілегін берді. Сол Ақтау қаласында тұсауын кесті. Сонымен қатар біз Ақтау қаласынан экспедициямызды бастадық. Атырау қаласында болдық. Орал қаласына жеттік. Оралдан Ақтөбе қаласында болдық. Ақтөбеден біз 800 километр Қостанай қаласында болдық. Қостанайдан Петропавл, Петропавлдан міне Көкшетау қаласына келді. Рұқсат болса міне аман есен жеткен үшін біздің пилоттарымызға, жүргізуші жігіттерге бір шапалақ ұрыңыздаршы. Влад, Игорь, Иса, ваши аплодисменты, шапалақ, Сергей, рахмет. Енді міне біздің негізі мақсатымыз Қазақстан жерін, Қазақстанның елін мақтау, жеріне қаншама жерлері бар, тамаша-тамаша, табиғаты мол жерлері бар. Шыны керек, шетелге бар демалғанша өз елімізді демалайық. Дұрыс па? Мен патриотпын деген болса, оң қолдарыңызды көтеріңіздерші, патриоты своей страны. Өз ел, Қазақстанның патриоты оң қолы. Қазақстанда туризм қамысып дегендер болса, сол қолымызды көтерейік. Қазақстан жасасын дегендер шапалақ! Бәрекелді. Енді біздің ең басты мақсатымыз бұл Маңғыстау елін мақтау. Маңғыстау жерін сіздерге жақсылап тұрып таныстыру, насихаттау. Біздің тарихымыз мол, Қазақстан жерін, қазақтың тарихы мол. Деген ниетпен енді рұқсат болса, назарларыңыз бейне экранда болсын, Маңғыстауға арнайы видеомыз бар. Кішкене мына жаққа қарай тұрыңыздар, жастар. Перед вами Мангистауская область. Ландшафт области необычен и уникален. Перед вами местный сбор жира, излюбленное место отдыха туристов. Келесі Үстірт қорығы. Үстіртский государственный заповедник. Бекет-Ата мешіті. Подземная мечеть Бекет-Ата в местности Оғланды наиболее почитаемая, так как сам Бекет-Ата захоронен внутри этой мечети. Он при жизни стал святым. Бекет атамыз барлық елге таныс, енді мынау Ақмыштау.
величайшие горы Акмыштау, которые расположены в Манистауском районе. Шергала Тауы, легендарная гора Шергала. С одной стороны она похожа на юрту, с другой на спящего льва. Верблюды – это ходячие корабли степей Магистау. Шахпага так и сильный с вас, да, петроглиф Тержиги здесь это. Петроглиф и подземная мечеть Шахпагата является одной из самых красивых на Магистау. Система от Апанчона. Бында ең атақты батырлар, билер, бек тержерленген. Некрополь система от Апанчона, Магистауский пансион, где захоронены самые известные люди Магистау. Тузбайыр шөлі. Великие солончаковые пустыши местности Тузбайыр, Магистауский район. Бұл дала жәндіктері архырлар мен кейіктер. Мангистауской области обитают такие животные, как архары и сайгаки. Посмотрите, они пришли на водопой. Мангистау өмірі тек қана мұнай газымен ғана емес, рухани, тарихи. Бүкіл адамзат өмірінде бір көруді армандайтындай жерде өмір сүру бақыты бұйырған деген еді. Енді оның бір мысалы Қазақстанның барлық мәдени тарихи ескерткіштерінің 70% Маңғыстауда, оның ашық аспанасындағы мұражай аталатынында сондықтан. Приезжайте к нам на Маңғыстау, своими глазами увидите необычайную красоту природы и святые места. Приезжайте обязательно, будем вас ждать. Сізді сәуле атанған Қожақ пен Ясауидің шәкірттері Маңғыстауда тұрып. Это храм 362 святых. По легенде, в 10 веке Ходжа Ахмед Ясави, основоположник среднеазиатского течения суфизма, послал на эту землю 362 своих учеников, которые оставили неизгладимый след в виде памятников подземных мечетей. Это святая земля Магистау. Ахмед, бізді тарихымен, табиғатымен ғана қысқаша таныстырдық, ал оның әдебиеті, мәдениеті өз алдына бір бөлек. Бүгінгі кешімізде ерекше ойын ойнатылып сіздерге Маңғыстауға жолдама беріледі, сондықтан белсенді қатысыңыздар, ұтып алыңыздар. Құрметті Шоқан Уәлиханов университетінің студенттері, іні қарындастарым, құрбы достар, бұл университет киелі орда. Біз маңғыстаулықтар мұнда болатын жыл сайын дәстүрлі Уәлиханов оқуларының конференциясына белсенді қатысамыз. Сондай ақ бұл университеттің жаңа ректоры Әбдімтәліп Әбжапаров Маңғыстауда 7 жыл ректорлық қызмет атқарып қимай қоштастық. Мен сол кісінің шәкірті әрі көмекшісі болдым. Сіздерге тек қана сәттіліктер, жақсылықтар, жеңістер тілейміз. Рахмет. Рахмет. Осының бәрі міне видеоны көріңіздер, 3D көруге болады, өз көзіңізбен көруге болады. Ол үшін KZ Expedition сайтына тіркелесіздер. Надо зарегистрироваться на сайте kzexpedition.kz. Кімнің ең көп дауыс алған адам 2 күнге демалыс күніне тегін 5 жұлдыздық отель, алдарыңызда теңіз, демаласыздар. Барасыздар ма Маңғыстауға? Тегін еще 200 мың доллар береді жай. Бәрекелді. Ал енді рұқсат болса, құрметті қонақтар, құрметті жастар, негізі Құдай қаласа 1-ші желтоқсан күніне, 1-ші президент күніне орай біздің экспедициямыздың құрамасы елбасымызға өзінің бір тілек кітапшасын ұсынатын болады. Рұқсат болса, тілегіңізді жазсаңыз. Прыгай давай. Кейзет! Ем көріп тау, сүншілет сол бұрын. Әр баладан ер қанам. Әр баладан ер қанам. Бұл волонтерлар түсіріп, бәрін түсіріп, кейзет формалар болма, білмейді. Әдемі сіздер, бүкіл формаларыңызда сол сайттар олар. Бұл әдемі. Енді біздің экспедициямыздың құрамасы сіздерге арнайы сенім қалайды. Ескерткіш футбол қалатынымыз бар. Көп шапалақ ұрған активный ма біз үшін. Енді, бәлкен жақсы қарсы алған бізді Ақтөбе.
Мен жасымызға үл. А мен бұлай дейін қыздар келгенде қыздар шықырсын. Ишке барай, уже поздно. Так, тыныш. Бір, екі, үш. Багажник. Багажник. Болды ма багажник? Не было? Вы слушайте, не было, да? Окей. Крамбильон. Как? Крамбильон? Есть такое? А? Трамвлен? Трамвлен? Травильон. Это чтоб травить машину или что? Так. Подшипник. Сколько можно уже? Было подшипник. Было, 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 было. Было подшипник. Раз. Чека. Эш. А? Скорость? Автозапчасть машины, скорость. Сигнал, хорошо, да? А, все, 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 свободно. Размет, размет, все, так. Мекур ходит, нельзя, нельзя. Вез, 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 ахлмен. Вместе да ахлды деп шақырдым, так, тыныш. Окна бар ма, окна? Так. Окна. Хорошо. Диско. Бен, Зека, бордюр, бордюр. Это в машине бордюр? Может пешеход? Пар, баня дала пар, а? Куда пар? Қандай пар? Немене пар? Жуынатын пар ма? Қандай пар? Свет, свет, свет шығатын. Иә, молодец. Бак, бензобак. А? Бензин. Автозапчасть машины, бензин. Болмай, болмай, бензин, болмай, болмай. Қыздар, бензин қа солярка кетеді, суық. Автомат, коробка передач, автомат, механика, болды, бәрі, все, все. Бәр, шека. Бензозасос. Тыныш, тыныш, тыныш. Не подсказывай. А, болды, болды, болды. Все, ура, неужели без спин кошлица. Финал. Кел, жақындырап тұрмыздар. Есімін қалай сен? Айтолқын. Айтолқын. Маржан. Маржан, жас? 16. 16? 17. 17. Опыт не кенсің сен. Так, тыныш. Бір, екі, үш, кеттік. Шарабой. Шарабой. Магнитофон. Диск. Диск магнитофонға салатын ба? Диск, диск. Қандай диск ен? Қандай? Ол компакт диск. Сен доңғалақтың дисксін. Хорошо. Бір, екі, үш, төрт, төрт жарым. Без кого машина не поедет? Кімсіз, кімсіз машина? Аккумулятор. Болды ма аккумулятор? Болды ма? Ага, айтып тұрды. А? Шофер. Ал не дейсің? Ну, шофер дейді. Карбюратор. Бір. Екі. Үш. Төрт. Ойланшы шендір. Мысалы. Мынау не? Машина доңғалақ шығып, мына жерге қояды да былай. Тыныш. Насос. Насос болды уже. А мынау немене? Тыныш. Домкрат. Домтеатр. А? Кардиатор. Не. Кардиатор деген жоқ ондай. Радиатор. Болды радиатор. Болды. Фильтр. Пеш. Пеш. Кім ол? Тыныш, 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 не подсказывай. Өзің ойлан, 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 ойлан. Терезен жауап, екеуі бар, екі жігіт бар. Постоянно жүгіріп, жұмыс істей береді, жұмыс істей береді, жұмыс істей береді. Жаңбыр, жаңбыр жауғанда жұмыс істей береді. Тыныш, тыныш, оны сыпыратын адамдарға ұқсайды осы профессиясы. Сыпырады ғой адам. Тыныш, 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 тыныш. Не подсказывай. Бір. Кидайте, санандар. Екі. Мынау, сыпыратындар, кім орысша сыпыратындар? Дворники. Молодец. Так. Датчик. Не ол. Білмейсің ба? Бір. Екі. Үш.
Tör, tormoz boldu, tormoz, tormoz. Akümülatör boldu, motor boldu, tormoz boldu, kompilatör boldu, signal boldu. Tört çarım. Yes! Grüşitin! Da, da. Раз, екі. Вентилятор. Вентилятор болды ма? Болды. Вентилятор болды ма? А, болған жоқ. Бір, тыныш, екі. Генератор. Тыныш, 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 тыныш. Ты, то ей подскажешь, то ей. Так, тыныш, тыныш. Бір, екі. Номер. Хорошо, машинаның номері. Аптечка. Хорошо. Бір, екі, үш, төрт. Подушка безопасности. Так, тыныш, а? Мен бұлай қарап отырайыншы да сізге. Так, тыныш, бір, екі. Провод болмайды. Екі, не запчасть. Үш, төрт, а? Провон, не? Нормально подсказывайте, есть метр, провон дейді, тыныш. Төрт, төрт чарым, бес. Не считается, бес, өкінішке орай сіз жеңдіңіз. Молодец, так. Так, былай істейміз енді. Қинап болдық сіздерді, кішкене қинадық, бірақ сыйлық дейді өлеріңізге. Қабылдаңыздар, экспедициямыздың атынан. Так, есімің қалай тағы да? Маржан, молодец, сен жеңімпазсың. Маңғыстауға келесің бұл. Да? Как истинная победительница должна посетить Маңғыстау, өзімен бірге 20 адам алып көру керексің. Қазақстанның табиғатын көрсету керексің, мақтану керексің, патриот болу керексің. Түсінікті ғой? Уәде бересің ба? Молодец. Шапалақ Маржан жеңімпаз. Көкшетау қаласының ең ақылды қызы Маржан. Так, не забываем, не забываем наш сайт. Еще раз, давайте все. Уже можно профессионально, громко, ярче. KZ.TV. Казахстан. Молодцы, ура! Енді білесіздер, әр қаладан екі адам, әр қаладан демалыс, на выходные, пятизвездочный отель. Вот вы видели видео, вот стенды, фото стоят. Вот мы же тоже не зря вот все понимаете, мы тоже носители, патриоты своей земли. Мы хотим, чтобы Маңғыстау развивался, в Маңғыстау именно развивался туризм, потому что там, вот если честно, там реально красивые места. Вы вот видели же, да, сами? Там вот Каспийское море, вообще пятизвездочный отель, все это бесплатно. Два человека на выходные плюс 300 тысяч долларов просто так вам дают. Понимаете? Бэха семерка серебристого цвета. Все это вам бесплатно. Так что келіңіздер. Ал енді былай істейміз, не үшін жиналдық? Біріншіден елімізді, жерімізді мақтау үшін. Одан кейін не үшін жиналдық, қалай ойлайсыздар? А? Ну, енді, это он, знаете, не в качестве звезды, он член нашей экспедиции. То есть мы вот все вместе вот едем по городам, он тоже самое в машине с нами, какие бы преграды ни видели, все с нами он. Всегда везде с нами, в Бенберге. Поэтому ценитель нашей культуры. Я вот в каждом городе начинаю сам, заканчивается этот, вы сами будете заканчивать. Я начинаю сон, стер. Айгай жыласыздар, түсінікті ғой, бірақ қаттырақ, мәз болып қалсын, мәз болып қалсын. Қазақ тілін қалай біледі тамаша, өлеңдері қандай. Бір, екі, үш. Дамы и господа, ladies and gentlemen, теперь уже в Көкшетау сон бастан! This is the сон бастан! Ladies and gentlemen, сон бастан! Қарсы алыңыздар, сон бастан! Шапалак, шапалак, бросай! Раз, раз. Ассаламу алейкум, Көкшетау! Қалайсында? Бәрі жақсы ма? Мен керемет. О, как красивый. Давайте я предлагаю, извиняюсь, dear professors, но я не могу выступать с этого здесь. Я хочу, чтобы все пацаны и КСДАР ближе меня. Давайте, get in there.
вот, сейчас кайф. А, рахмет. Yeah.